бәршеміз өз үйімізден көшеге шығар екенбіз хәрекет қатынасушысына айнанамыз мейлі автомобильде болсын мейлі пиада болсын хәрекетленер екенбіз белгіленген тәртіп қағидаларға бойсынуымыз шарт бұл бірінші нөбетте өзімізге пайда ал керісінше болса түрлі кеуілсіз жағдайлардың жүз беру ықтималы жүда жоғары дыққатыңызды бұнан бірнеше күн алдын социалдық тармақтарда тарқалған қоңырат районында жүз берген доғада ауыр жол транспорт хадисесіне қаратпақшымыз уақиа сол жылдың он екінші сентябрь күні сағат он бес нөл нөлдер атырабында қоңырат районы а үш жүз сексен гузар бұхара нүкіс қоңырат бенеу автомобиль жолының 902-903 километрлерінде жүз берген яғни кобалт маркалы автомобиль жүк автомобиліменен соқылғысқан. нәтижеде кобалт автомашинасының айдаушысы уақия орнында қайтыс болған жүз берген жол транспорт қадесесін келіп шығу себептерін үйренгенімізде қоңырат районы Ажиняс, ауыл бұқаралар аймағында жасаушы б а ісімлі шақс өзіне тесілі болған кобальт маркалы қоңырат районынан әжнияз ауыл паралар жиын аймағына қарай басқарып баратқан уақытында қарама қарсы жөнелісте басқарып кеатырған хауа маркалы маркалы менен соғылысып жол транспорт қадесесі келіп шыққан Жүзберген берген жол транспорт хадесесі ақыбетінде кобальт маркалы автомашинасы айдаушысы уоқиға жайында алған дене жарақатылары ақыбетінде өзіне келместен қайтыс болған сол себепті бәрше айдаушыларымыздан жолларда харекетленгенде автотранспорт құралының тезлігін асырмаулығын сондай ақ жол әрекет қағидаларына әмелетіп транспорт құралын басқаруын сұрап қаламыз айрым бұқаралар жүз беріп жатырған сы сияқлы авариялардың текарғы себептерінің бірі жоллардың насазылығы деп көрсетеді дұрыс бұндай жағдайлардың болуы мүмкін бірақ жүз берген бұл уақиға мемлекеттік ахметтегі автомобиль жолы болып оның кеңдігі он метрді құрайды ітібарлысы ешқандай нұқсандары жоқ демек бұл бізден жол хәрекеті қағидаларына еледе ітыбарлы болуымызды талап етеді осы орында бәршеміз ұшін алтын қағидаға айланған сөзді және бір мәртебе есетіп өтпекшіміз жол қағидасы өмір пайдасы